Армысыздар, ТДК 42 арнасында қорытынды кешкі жаңалықтар. Студияда Айдос Мәлігұлы. Алдымен аңдатпа. Қазақстанда коронавирус індеті тіркелген жоқ. Елде коронавирус індеті тіркеліп жатыр деген қауесетті вице-премьер Бердібек Сапарбаев жоққа шығарды. Досының жүрегіне шампур тығып өлтірген оралдық 32 жасар тұрғын 11 жылға сотталды. Қазақстанда коронавирус індеті тіркелген жоқ. Елде коронавирус індеті тіркеліп жатыр деген қауесетті вице-премьер Бердібек Сапарбаев жоққа шығарды. Ал елді дүрліктіріп осында жалған қауесет таратқан Қапшағайдағы жедел жәрдем жүргізушілері ұсталды. Сотқа дейінгі тергеу шаралар жалған ақпарат тарату дерегі бойынша жүргізіліп жатыр. Қытайдан шыққан коронавирус індетін бүгінгі күні 7711 адам жұқтырып, 170 адам көз жұмған. Әлемнің 17 еліне тараған қауіпті індеттен қорғану мақсатында көршілес елдер Қытаймен шекараны жауып жатыр. Күні кеше Қазақстан үкіметі де осындай шешім шығарып, шекараны жауып, Қытайға ұшақ, автобус пен пойыз қатынасын уақытша тоқтатты. 1-ші ақпаннан бастап жолаушылар пойызы, ал 3-ші ақпаннан бастап әуе қатынасы толық тоқтайды. Осы аралықта Қытайдағы туристерді жеткізу жұмысы жүріп жатыр. Сол елде жүрген 680 туристтің жартысы елге оралды. Вице-премьер Сапарбаевтың айтуынша, алдағы күндері туристер толығымен әкелінеді. Аты жаман ауру шыққан Қытайда қазақстандық 400 студент оқып жатыр. Соның 98-і Ухайн қаласында. Коронавирус індеті ең бірінші осы қаладан шыққан болатын. Үкімет Ухайндағы студенттерді елге әкелетін арнайы ұшақты дайындап қойыпты. Қайтамыз деген студенттерге қазір біз енді самолетті барлығын дайындап қойдық. Аэропортқа Нұрсұлтанның немесе Алматының ұшып келетін болса, ешкімге оларды қатыстырмай, сол жерден біздің қызметкерлер, медицинаның қызметкерлері, шекер басқалары оларды күтіп алады. Автобусқа отырғызады, жаңағы белгіленген емханаға алып келеді. Сондай-ақ вице-премьер Қазақстанда коронавирус індеті тіркелді деген ақпаратты жоққа шығарды. Өздеріңізге мәлім, WhatsApp желісінде белгісіз біреулер Қапшағай ауруханасына коронавирус жұқтырды деген күдікпен екі адам түскен туралы ақпарат таратқан болатын. Тексеру кезінде бұл ақпарат расталмады. Полиция Қапшағай қалалық жергілікті ауруханасында жедел жәрдем жүргізуші болып жұмыс істейтін екі адамды анықтады. Енді олар жалған ақпарат таратқаны үшін жауапкершілікке тартылуы мүмкін. Ал әлемді алаңдатқан індетке қарсы күресті күшейту үшін ел үкіметі қазынадан қосымша 1,6 миллиард теңге бөлді. Елімізде ешқандай коронавирус жоқ. Себебі мынау барлық шекарадағы жұмыстар күшейтілген, бақылаулар орнатылған, аэропорттарда, темір жол вокзалдарында барлығын тексеріп өткізеді. Кеше біз барлық бұқаралық ақпараттарда ол жөнінде жарияладық. Қазір кешегіні үкіметтің басшысы қосымша мынау құрал саймандар, анау маска дейміз, одан кейін тағы да керек заттарды алу үшін неге қаулыға қол қойды. Оған қосымша 1,5 миллиард теңге бөлінген. Денсаулық сақтау министрінің соңғы мәліметінше, елге Қытайдан оралған азаматтардың ішінен 54-і ауруханаға жатқызылды. Осы азаматтардың арасында және шетелден келген азаматтардың арасында жоғары температурамен және де басқа да симптомлармен 54 азаматтар ауруханаға жеткізілді. Олардың диагноздары осы вирустық инфекцияға байланысты және мүмкін коронавирустық инфекциясының ауруымен байланысты ауруханаға жатқызылып, олардың арасында 16 науқас диагноз қойылып, емделіп ауруханалардан шығарылды. Қазіргі күнде бүкіл ауруханаларда 38 науқастар емделіп жатыр. Әселім Қалкен, Ахмедияр Ілиясов, ТДК 42 телеарнасы, Елордадан. 2023 жылы қазақстандықтардың ең төменгі жалақысы елдегі орташа жалақының 30% құрайтын болады. Яғни 70 мың теңгеден төмен болмайды. Бұл жайында Еңбек және халықты әлеуметтік қорғау министрі Біржан Нұрымбетов мәжілісте өткен отырыста айтты. Депутаттардың айтуынша, Қазақстан ТМД елдері ішінде ең төменгі жалақы көлемі бойынша артта қалып отыр. Бүгінде елде ең төменгі жалақы көлемі 42500 теңгені құрайды. Мәжілісте үкімет басшысының орынбасары Бердібек Сапарбаев бастаған әлеуметтік салаға жауапты мемлекеттік орган басшылары депутаттар алдында есеп берді. Өңірден оралған мәжілісмендерде сұрақ көп болды. Депутат Смирнова ең төменгі жалақы алатындар мәселесін көтерді. Айдап тапқан 42 мың теңгесін тамағына әрең жеткізіп отырған азаматтардың жағдайы алаңдатады. Ал баласын қатарынан қалдырмай оқыту үшін несиеге белшеден батып жатыр. Мұндай жағдайда азаматтар демалуға баруды, мейрамханалатып жүруді тіптен армандамайтыны мәлім. Есімізде жақсы өмір сүргім келсе тыным
таппай, мереке күндері де жұмыс істе деген болатын, үкімет басшысының орынбасары Сапарбаев мырза. Минимальная заработная плата в Казахстане самая низкая из всех стран постсоветского пространства. Казахстан кеңес дәуірі кезіндегі одақтас болған елдер арасында ең төменгі жалақы көлемі бойынша артта тұрмыз. Бізден кейін Қырғызстан. Үкімет ең төменгі жалақы көлемін көтеру үшін түбегейлі шешім қабылдауды ойлап отыр ма? Бұл қашан болады? Ал таңнан кешке дейін мереке күндері тынын таппай жұмыс істеп тапқан ақшасының өзі қажетіне жетпей жатады. Мұндай жағдайда зейнетақы қорында қаражат жинай алудың өзі күмәнді. Жалақы көлемі бойынша дамыған елдерді мысалға алмағанның өзінде көрші елдерден артта қалып отырғанымызды еңбек министрлігінің басшылығы мойындайды әрине. Үкімет 2023 жылдың басында ең төменгі жалақы сол кездегі орташа жалақының 30%-дан кем болмауы үшін қамданып жатыр екен. Егер сол жылы орташа жалақы 224 мың теңге болса, ең төменгі жалақы 70 мың теңгеден кем болмайды деп сендіреді еңбек министрі Нұрымбетов мырза. Егер де соны миллиондаған адам өзінің жалақысын көтергеніне ие болатын болса, ол қаражатты біздің азаматтарымыз шетелге алып кетпейді ғой. Оны тұтыну өзінің мақсатында төлейді. Бір от тамақ алады, зат алады, қызмет алады, сөйтіп оның бәрі экономикаға кетеді. Оны сатып отырған жаңа жеке бизнес, шағын бизнес өзіне табыс ретінде көреді. Одан салық қайтадан бюджетке кетіп түседі. Ол біздің ВВП-міз өседі. Сондықтан мен бұрыннан өзім өмірлік ұстаным жалақы көтергеннен ешкім ұтылмайды. Бәрі ұтады. Ол жаңа сіз айтқанда мультипликативтік эффект. Иә, кейбір экономистер айтады, баға өсіп кетеді. Иә, оны әсер етеді. Бірақ енді баға өседі екен деп халықтың жалақысын көтермей отырған дұрыс емес. Бүгінде елімізде 1,5 миллион адам ең төменгі жалақы алады. 42,500 теңгені айлап күткен адам оны қажеттілігіне жеткізе алмайтыны мәлім. Азық-түлік бағасы жылдап емес, айлап өседі. Халыққа қажетті деген маңызды азық-түлік түрлері кем дегенде биыл 10%-ға артты. Ал үкімет болса, алдағы 3 жылдан соң барып 40 қыламыз деп отыр. Әселім Қалкен, Ахмедияр Ілиясов, ТДК 42 телеарнасы, Елордада. Досының жүрегіне шампур тығып өлтірген оралдық 32 жасар тұрғын 11 жылға бас бостандығынан айырылды. Төрт баланың әкесі саналатын күдікті өзінің әрекетін ішінара мойындаған. Толығырақ тілші сюжетінде. Замир Рысмұхамбетов Қазақстан Республикасы қылмыстық кодексі 99-шы бабы 1-ші бөлігіне сәйкес айыпты деп танылды. Сот талқысында анықталғандай 32 жастағы Рысмұхамбетов пен 30 жастағы марқұм Артур Бекжанов дос болған және олар ортақ таныстарының ұлының дүниеге келуіне арналған отырыста бас қосқан. Ішімдік ішу барысында екеуі бір-бірімен сөзге келген. Ақырында Рысмұхамбетов шампур мен Бекжановтың жүрек тұсынан бір рет соққы жасаған. Ол алған жарақатының салдарынан сол жерде жан тапсырған. Істі қараған судья Шара Зайнуллинның айтуынша, Рысмұхамбетов кінәсін ішінара мойындаған. Рысмұхамбетовтың жәбірленушіні қасақана өлтірудегі кінәсі оның бастапқы күдікті ретінде берген жауаптары мен оқиға болған жерде тексеру және анықтауда сот медициналық сараптама қорытындылары мен сарапшылардың, куәлардың және де басқа іс материалдарымен толықтай дәлелін тапты. Рысмұхамбетовтың қылмысы аса ауыр қылмыстар санатына жатады. Сондықтан ол 11 жылға бас бостандығынан айыру жазасын қауіпсіздігі барынша жоғары қылмыстық атқару жүйесі мекемесінде өтеуге сотталды. Сонымен қатар жәбірленушілердің азаматтық талаптары ішінара қанағаттандырылып, 3 миллион теңге моральдық залал өндірілетін болды. Марқұм бір үйдің жалғыз баласы және одан бір ұрпақ қалып отыр. Балдарын жуып, сол жерде болды. Сол үйде? Иә, сол үйде. Балаңыздың үйінде болып тұр да? Жоқ, достарымның үйінде. Майдан 16. 16 күн Құрманов досына барады, мен балам. Не после работы, не 7 июня барады. Потом этот, там этот гуляет, все это, потом это самое, между вот ребятами четверо там начинает конфликт. Потом один другого уводит, на двое остаются. Мой сын, это Артур Бержанов и вот подсудимый Рысмұхамбетов Замир. Потом этот, они начинают там, ну, ругаться бесконечно там без этого. Потом сын этот уходит в этот в сторону калитки. Ну, наше мнение, как бы он домой хотел уйти, как бы время все расходятся, все. А он этот, этим шампуром за ним гонялся, как бы и этот, ну, все-таки он это убил его. Үкіммен келісесіз бе? Үкіммен келісесіз. Сот үкімі заңды күшіне енген жоқ. Айнұр Төлеуғалиқызы, Айболат Жағыпар, Александр Грабарев, ТДК 42 телеарнасы. Тұрғын үйге инженерлік желі тарту үшін мемлекеттік сатып алу конкурсын өткізбей бір көзден сатып алу бойынша келісімшарт жасасқан бөлім басшысының ісін әдеп кеңесі қарады. Жиында белгілі болғандай Бәйтерек ауданының сәулет қала құрылысы және құрылыс бөлімінің басшысы Арман Жұмабеков өткен жылы Калиноя ауылында 12 пәтерлі қос үйге инженерлік желі тарту үшін төтенше жағдай тармағымен келісім шарт жасасқан. Келісім шарттың құны 45 миллион теңгені құраған. Мемлекеттік сатып алу процесіндегі олқылықты аудит тапқан.
Олқылықты тексеруге прокуратура қызметкеріне жіберді. Тексеріс нәтижесі мен әдеп кеңесінің шешімі туралы толығырақ келесі сюжетте. Өткен жылы Бәйтерек ауданына қарасты Калинный ауылында пәтер кезегінде тұрған жандарға арналған 12 пәтерлік екі үй салынады. Осы ғимараттарға инженерлік желі тарту үшін аудандық сәулет, қала құрылысы және құрылыс бөлімінің басшысы Арман Жұмабеков аталмыш құрылысты жасау үшін мемлекеттік сатып алу процесін өткізбей бір мекемемен келісім шартқа отырып 45 миллион теңгені аударған. Өткен жылдың желтоқсанында облыстық бюджеттен қаржыландыру болды. Бұған дейін инженерлік желі тарту үшін 42 бірінші конкурсты ұйымдастырған еді. Қазанда екінші рет өтініш бердік, бірақ қатысушылар болмады. Қарашада портал жұмыс жасамады. Оның істен шыққандығы туралы жазбаның скриншоттары бар. Қазіргі заңнама бойынша тапсырыс беруші тарап конкурс ұйымдастырмай, бір жақты келісім шарт жасай алады. Біздер осы заңға сүйене отырып, бір компаниямен келісім шартқа отырдық. Әдеп кеңесінде аудандық бөлімнің басшысы порталдың жұмыс жасамауы мемлекеттік сатып алу конкурсын ұйымдастырмаудың басты себебі болды дейді. Бұны тексеріс жүргізген аудитте растап отыр. Барлық тарапта тыңдаған әдеп кеңесінің мүшелері Жұмабековке қатысты қатаң сөгіс түрінде жаза қолдануға шешім шығарды. Сондай-ақ әдеп кеңесінде қалалық жер қатынастар бөлімінің басшысының ісі қаралды. Қала күніне, қала күніне орай облыс орталығында Махамбет пен Исатай батырға арналған ескерткіш ашылды. Ескерткіш орнатылған аумақ екі кәсіпкерге тиесілі болған. Осы жерлерді мемлекетке мәжбүрлі қайтару үшін арнайы бағалайтын компания жекенің қолындағы жерді бағалауы керек. Ол процесс мемлекеттік сатып алу бойынша жүзеге асады. Екінші рет тағы да тапсырыс алады да алдын ала оценкаға барып хат алмасу бар. Бізге мынау келмейді, бізге 12 миллион оценка беріңіз деп хат алмасады. Оценка тұрады да 12 миллион оценкасын береді, қайтып алады, содан кейін барып госзакуп объявляется конкурсқа. Ақырая не болды? Ақыраяғы енді я бәріміз көргенде жер берілді, ақшасын мемлекеттен алып берілді, басқа жерден жер берілді, алды олар. Жер қатынастар бөлімінің басшысы екі рет жеке компанияға жерді бағалатып, кейін мемлекеттік сатып алу бойынша келісім шартқа қол қояды. Бұны бөлім басшысы былай деп түсіндіріп отыр. Бақ өкілдерінде ескерткіш орнатылатын туралы хабар айтылғаннан кейін шұғыл түрде мемлекетке қажетті жерді мәжбүрлі қайтару керек болды. Біздер 10 маусымда Госзакупка порталында бағаның аз ұсынған компаниямен шарт жасасатын туралы хабарландыруды ілді. 8 шілдеде оценка компаниясымен шарт жасастық. Ақшаны төлеп құжаттарды алғаннан кейін 12 маусым деген датаны байқамай қалдық. Әдеп жөніндегі кеңесте қалалық жер қатынастары бөлімінің басшысына ескерту түрінде жаза қолдануға бірауыздан шешім қабылданды. Ажар Хамитова, Манарбек Кушалиев, Рустам Жұмашев, ТДК2 телеарнасы. Батыс Қазақстан облысы қорғаныс істер жөніндегі департаменті 16 жасқа толған мектеп оқушыларын психологиялық және медициналық сараптамадан өткізуде. Іске жауаптылар мектеп оқушыларының жарамдысын әскерге іріктеп алу оңай емес екенін мойындайды. Өйткені жастардың арасында көз аурулары дендеп барады. Сонымен қатар майтабандардың да саны көңіл көншітпейді. Бүгінде әскерге жарамды азаматтар Қазақстанның әрбір аймағындағы шекара қызметіне, мемлекеттік күзет қызметі, қорғаныс министрлігі, сондай-ақ ұлттық ұлан қатарына жіберіледі. Сала мамандары өз еркімен отан алдында борышын өтеушілердің саны артып келе жатқанын айтады. Настрой хороший, сейчас у ребят. Балалар жарады, олардың отан алдындағы борышын өтеуге деген қол ұшыныстары көңіл қуантады. Жасөспірімдерге әскери өмірдің қыр-сыры түсіндіріліп, видеороликтер көрсетілуде. Қазірдің өзінде Батыс Қазақстан облысы қорғаныс істер жөніндегі департаментінде бақылау комиссиясы жүріп жатыр. 16 жасқа толған мектеп оқушылары денсаулық және моральдық психологиялық тұрақтылық сынды қатаң тексерістерден өтуді бастап кетті. Ақ халаттылардың айтуынша, мектеп оқушыларының жарамдысын әскери іріктеп алу оңайға соқпайын деп тұр. Олардың денсаулықтарынан көз және жүрек аурулары мен майтабан ақаулары көптеп кездессе керек. Дәрігерлік тексеруден өткізуге жібереміз. Спортпен айналысып, дене қимыл белсенділігін арттырып, уақытылы тамақтанып, өзінің бойында ағзасында болып жатқан өзгерістерді уақытылы анықтап, әрі қарай сол асқынбауын қамтамасыз ету үшін сол осындай дәрігерлік сараптамаларға жіберіп жатырмыз. 16 жастағы Байжан Шуриевтің бала арманы әскери ұшқыш болу. Оның қазіргі қалауы психологиялық және медициналық сараптамадан ойдағыдай өту. Өйткені ол өз келешегін әскери өмірмен байланыстырып қойған. Со алдағы қоя білген мақсатыма жетуге қалай талпынамын, өзім жеткім келеді өзім. Болашақта көптеген арманым бар, және
Өзім спецназ, және бұлай военный летчик бітіріп, өзім обычный летчик болмай келеді. Еске салсақ, бүгінгіні елімізде Қазақстан Республикасы қарулы күштер қатарына алынған сарбаздардың жоғары немесе арнай орта білімі барына басымдылық танытып келеді. Бұл өз кезегінде борышын өтеп жүрген сарбаздардың бір жыл көлемінде әскери қызметте жан-жақты дағдылануына орасан зор көмегін тигізбек. Ақбота Болатқызы, Мирболат Жағипаров, Рустам Жұмашев, ТДК 42 телеарнасы. Мечта дүкендер желісі кезекті жеңілдіктер науқанын ұйымдастырады. Отбасы бюджетін үнемдейтін акция қаңтардың 30-сы мен ақпанның 2-сі аралығында өтеді. Науқаннан қапы қалмаңыздар. Мечта дүкендер желісі қаңтардың соңғы күндерінде жеңілдіктер науқанын ұйымдастырады. Аталмыш акция қаңтардың 30-сы мен ақпанның 2-сі аралығында өтпек. Дүкен сөресіндегі ас үйге қажетті сапалы техниканы, соңғы үлгідегі телефон, ноутбук пен теледидар, көптің көңіліне шыққан кір жуатын машина, тоңазытқышты сатып алудан қапы қалмаңыздар. Қажетті техниканы сатып ала отырып, тауар құнының 20-50-70% құнын қайтарып алуға болады. Сондай-ақ алған тауарыңыздың құнын 24 айға артық пайызсыз қосымша үстемесіз бөліп төлеу мүмкіндігі де қарастырылып отыр. Январь заканчивается, а значит половина зимы уже. Құрметті Орал қаласының тұрғындары мен қонақтары мечта дүкендер желісі жеңілдіктер науқанын жариялайды. Аталмыш акция қаңтардың 30-сынан басталып, ақпанның 2-сі аралығында ұйымдастырылады. Науқан барысында біздің дүкеннен бір тауар сатып алсаңыз, тауар құнының 20%, ал екі тауар сатып алсаңыз 50%, үшінші төртінші тауардың 70% құнын сыйлыққа аласыз. Сондай-ақ тауар құнын 2 жылға дейін бөліп төлейтін мүмкіндік те қарастырылып отыр. Жеңілдіктерден қапы қалмаңыздар. Мечта дүкендер желісі сіздерді Құрманғазы көшесі 69 мекен жайында орналасқан Азиз сауда үйі мен Сырымдатов көшесі 10-1 мекен жайында таңғы 9-дан кешкі 8-ге дейін күтеді. Шаһарымызға үздік әрі сапалы тондарымен кеңінен танымал Союз Меха фирмасы өз өнімдерін саттыққа шығаруды ақпан айының 23-іне дейін ұзартып отыр. Оралдық қыз-келіншектер сәннің үлгісіне орай кез келгенін таңдауына болады. Аталмыш компания аустралиялық қой терісінен тігілген ішіктердің түр түріне 50% жеңілдік қарастырса, ал мутон тондарының кез келгенін 99 мың теңгеден саттыққа шығарды. Сонымен қатар жаңа түсімдер бар. Бүгінгіні сыртқы емдердің брендінде қоспасыз табиғи таза терлерден тігілген тондар мен ішіктер екен белгілі. Мұндай ішіктерді тек Союз Меха көрмесінен табаласыз. Аталмыш компания тондар мен ішіктердің 5000 үлгісін әкелген. Қаржыңыз қалауыңызға сай келсе, дене бітіміңізге жарасымды 38 және 74 өлшем аралығындағы бұйымдар алушысын күтеді. Бағасы эконом класстан элиталық класс аралығында. Уважаемые жители, гости города Уральска, мы продлеваем. Союз Меха компаниясынан тондар жәрмеңкесі Орал қаласындағы Твой дом, Квант сауда үйінде ақпан айының 23-ші жұлдызына дейін жалғасады. Бізде аустралиялық қой терісінен тігілген шектердің түр түріне 50% жеңілдік қарастырылса, ал мутон тондарының кез келгенін 99 мың теңгеден саттыққа шығарылды. Мұнымен қоса 2 жылға еш пайсыз бөліп төлеу қызметі де бар. Келіңіздер, компания ұсынған науқаннан қапы қалмаңыз. Мұнда талғампаз ханымдар үшін сапасы жоғары, барынша сәнді әрі эксклюзивті тондарының кең таңдауы бар. Мәселен, құндыз, қарагүзен, түлкі, аустралиялық қой, қаракөл сынды қолға түсе бермейтін қымбат терлерден тігілген сыртқы киімдердің төрт түрін осы көрмеден кездестіру әлдеқайда жеңіл. Өндірушілер шикізатты негізінен Канада, Дания, Финляндия, Аустрия елдерінен сатып алады. Союз Меха дүкенінен өзіме қажетті дүниені алдым. Бұл жердегі қажеттілік өзімнің қалағандай болды. Сіздер де осы дүкенге шақыра отырып, ақпан айының соңына дейін жалғасатынын мәлімдеп айтқым келеді. Көрме ұйымдастырушылар жеңілдіктер науқанын ақпан айына дейін ұзартып отыр. Сондықтан Сырымдатұлы көшесі бойында орналасқан 28-де 2 мекен жайындағы Твой дом Кван сауда үйіне келуге асығыңыздар. Көрме күн сайын таңғы сағат 10-нан кешкі сағат 19:00 аралығында өз келушісін күтеді. Ақбота Болатқызы, Мирболат Жағипаров, Рустам Жұмашев, ТДК 42 телеарнасы. Бүгінге келіп түскен ақпараттар легі осындай. Жаңалықтарымызды әлеуметтік желіден ТДК 42 нүкте кезет сайтынан қарай аласыздар. Бар жаңалықты біліп қайтатын, ақиқатын ашып айтатын ТДК 42 телеарнасы әр шаңырақта қосулы болсын ағайын. Эфирде жүздескенше.